Көкшетауда 4000-нан астам студент баспанасыз босып жүр. Жоғарғы оқу орындары мен колледж жатақханаларындағы орын тапшылығы оларды әбден әбігерге салған. Тіпті еліміздің өзге аймақтарына оқуға барғандар да қиындыққа тап болып жатыр. Шымкент қаласынан білім іздеп келген Жаңыл Темірхан қазір достарымен пәтер жалдап тұрады. Өзге студенттер сияқты оған да жатақханадан орын бұйырмаған. Көптеген студенттер олар шашырап жүрді. Әр жақта біреулері тіпті вокзалда да қонғандар бар таныстырып. Әр жақта мысалы бір бөлмені 7-8 қыздар болып жалдап жатып жатты. Және де оларға кейіннен айтты, егер общагаға кіргілеріңіз келсе, заявление жазыңыздар деп. Бірақ та ол заявлениеге тек қана айтты, ата-ана көп балалы балалар. Жалғыз басты ата-ана болған жағдайда ғана қабылданасыз, ал қалғандарыңыз квартира іздеңіздер деді. Содан кейін квартира іздеп әрқайсысы өз жолымен кетті. Қалада жалдамалы пәтер құны 60 мың теңгеден асады. Ал жатақханадағы орындардың көбі серпін бағдарламасымен өзге өңірлерден келген студенттерге беріледі. Қазір бір ғана жоғары оқу орнының 1000-нан астам студенті жатақханаға мұқтаж. 150 студенттің баспана мәселесін реттеу мақсатында шаһардағы қонақ үйлердің бірімен келісім жасалған. Онда тұратындар айына 37 мың теңгеден төлейді. Бұл әлде қайда қолайлы. Ал жаңа жатақхананы жеке кәсіпкерлердің көмегімен салу жоспарланып отыр. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында 500 орындық жаңа жатақхана құрылысының құжаттарын дайындап жатырмыз. Құрылыс жұмыстарына қолдау көрсететін кәсіпкер де табылды. Енді қордаланған мәселеде шешімін таппақ. Өңірде 2025 жылға дейін 2700 орындық 7 жатақхана салу жоспарланып отыр, дейді жауаптылар. Биыл жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 3 колледж жатақханасының құрылысы басталды. Осылайша 900 студентті жатақханамен қамтамасыз ете аламыз. Инвесторлардың жатақхана құрылысымен айналысуға құлқы жоқ. Ал өңірдегі өзге де жатақханалармен бірнеше рет келіссөз жүргізілген. Тіпті мемлекеттік субсидия төлеуді ұсыныпты. Алайда кәсіпкерлер оған келісім бермеген. Білім басқармасындағылардың айтуынша, егер білім беру мекемелері студенттердің 30%-ын жатақханамен қамтамасыз ете алмаса, онда лицензиядан айырылуы мүмкін. Алайда әзірге өңірде мұндай жағдай болған жоқ. Асланбек Шығыр, Аслан Әбутәліпов, Виктор Полянный, Көкшетау, хабар 24.